Ассаламу алейкум, барша Қазспорт арнасын көрермендері, барша футбол сүйержанкерлер Қазспорт арнасын эфирінде Олимпэт футболдан Қазақстан чемпионатының 10-шы туры. Шымкент қаласы Қажымұқан Мұңайтпасов атындағы стадион. Бүгін мамырдың 7-сі халқы біз енді дәл осы 10-шы турдағы орталық матч тамашылаймыз. Ордабасы Астана бүгін ұландар күні, әлбетте барша ер азаматтарды мерекелеріңізбен құттықтаймын. 10 встреч проведенных, какой момент сейчас был. Главный арбитр, вот этот момент. Оганесян по центру и мимо мяча махнул здесь. Ой-ой-ой, да, какой момент. Ну, здесь прекрасный вывел, все здесь. Кому Оганесян, халай газар, сержню ацидын. Өте алмады, ал қазір мұна бір пас өте қауіпті болуы мүмкін. Және гол! Астана есеп ашты. Қатарынан 3-3 матчта Евгений гол соқты. Ол естеріңізде болса, тобыл қақпасына да гол соққан. Ол Тұран қақпасына дубль жасаған. Мына жерде енді көріп отырғандарыңыздай. И вот сейчас бы разогнать, да, вариантов немного. Ну там смещайся же быстрее, да, вот увидел. И что получится сейчас мимо ворот? Мимо ворот. Тому не всегда комфортно. Садовский. Садовский! Передача! И, да, указывает на центр поля сейчас. Пошло на Садовского. Садовский, ох, как и попал здесь во время передачи. И сразу два игрока, там Поляков и кому Оганесян проспали. Ну и здесь, да, делаем скидку на то, что между ног... Бен Педре уже не убар, Райвлуд, Женя Марин Томасов, пас беру керек, бұл жерде соққы! Және қателік! Марин Томасов, неге пас бермеді Райвлудқа, хорватиялық негізі. Өзіне көп алады, өзі көп қателеседі деп Сырджан Благоевичтің өзі айтқан еді. Пас ортаға берілді Райвлуд, және тамаша сырды ғой. Ал мына жерде ше соққы, және... Гол емес, гол емес. Дәл қазіргі таңда Астана команда үшін доп пен қақпа бір зарядты. Ну что ж, ордабасы, удар со штрафного, насколько он неудачный и некачественно исполнен. Сол қапталға, бұл жерде Педро Евгению, әуелет асырды, Батай Бетов, соққы жасай алмады, және... Мына жерде Сағынаевтың пасын қараңызшы. Бір, екі, үш, гол. Гол. Бұл жерде Астана командасы сапында міне қосал құрамнан алаңға шыққан ойыншы есепті өзгертті. Басмановтың голы басымдық сыйлай ма Астанаға?